Сәлем достар, бүгін біз Майнкрафтта выживание өтеміз, иә. Бірақ бұл кәдімгі выживание емес, бұл модтармен болады, иә. Бұл қарапайым мод емес. Иә, солармен выживать етеміз. Басылмай тұрып, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ал біз бастаймыз. Мен мен бір жерге сандық істейтін де болғанмын, мен оған енді бұл кәдімгі выживание емес, иә. Сол өте қиын болады. Сол үшін мен бір настройкаға бір сандық қойып қоямын. Оның ішінен күшті зат немесе онша мықты емес зат шығуы мүмкін. Маған қылыш шықса деп ойлаймын, жақсы болатын еді. Бір жерлерде болу керек қазір. Так, ана жақта болу керек. Бұл жақта жоқ сияқты. Мына жақта, мына жақта ма еді? Так, қайда ол? А, міне. Так, живой лук дейді. Жақсы нәрсе шықты ғой бізге. Мә, бірақ қылыш болғанда так, жақсырақ болатын еді. Енді осымен пока что өмір сүре тұрамыз, өйткені паразиттер бар бұл елде, иә, ол өте қиын. Так, тез-тез түн болмай тұрып барлық заттарымызды істеп алуымыз керек. Так, біз жалғастырамыз. Міне, верстагымызды қояйық. Палка істейік, ана шикоп палка істеп қойыппын. Так, тағы ағаш алайық. Так, міне ағаш алдық. Осы қалар. Міне 8-6 болды. Так, 6 кирка істейміз. Енді шахтаға барамыз, кеттік. Міне шахта, шахтаның қай жерде қаштық? Так, киркамды алмай қалдым, міне. Басынан істейік. Или бір жерге тастап кеттім ба? Иә, мына жерге тастап кеттім. Ана жақта бір шахта бар сияқты. Сол жерге барайық. Ол жерде біраз нәрсе тауып қаламын деп ойлаймын. Көреміз енді. Так, ана жерде бір лава, а, өртеніп тез тез өшіруіміз керек қазір. Барлық жер өртеніп кетеді. Ағаштар қалмай құрысын, одан да өшірейік. Бірінші бізге лаваның өзін өшіру керек. Бірақ қалай өшірсек болады оны? Так, бірінші шығып алайық, сөйтіп көреміз. Мына өрттерді өшірейік. Ой, мына шөпке мінейін деп. Так, өшірейік, тез, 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 тез. Ой, көре берді ғой ол. Бұл ағаштың да ол. Так. Опа. И, міне біреуін өшірдік. Ой, өтемейік, өтемей қалмайық. Иә, құлап қалдым тағы да. Мына өшіреміз. Бірінші лаваны өшіріп алу керек бізге шынымен ақ. Міне, почти жетіп қалдық. Жеткеннен кейін сразу ағашты қойып қоямыз. Мына жер ма? Жоқ, әлі бар екен. Так, 2 блок. Осымен, а, жоқ. Жоқ, қылмады, жақсы болды. Мына тасты қояйық. Енді анау ағашты өшірейік. Опа. Көрдіңіздер ма? Ана жаққа, ана екінші ағаш кетіп бара жатыр енді. Мына жерде. Тағы өтіп бара жатыр. Иә, анау өшу керек. Мына жерде бір от бар сияқты. Иә, бар, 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 бар. Мына өшірейік тез. Опа, опа, болды. Енді бұл ағаштар қалады. Главное, мына жаққа қаттырақ кетпеді от. Сол жақсы болды. Енді ана жерде уголь көріп тұрмын. Всё, уголь алайық. Так, суға түсейік. Осы 2 угольді алсақ жетіп қалар енді. Міне соңғы угольдарды алдық. Енді түсіруге болады деп ойлаймын. Абайлап түсейік. Міне түстік. Сезіміміз кетті тағы. Мына суға түсейік. Так, қайда барсақ болады екен енді? Жақын маңда мына жақтарда құмдала бар екен, сол жаққа қазір айналып барайық. Так, шамалы бір нәрсе ойлап табу керек еді. Мына бауыр орманның ішінен өту керек бізге. Так, мына өтіп, так, қараңғы екен біраз бұл орманның іші. Так, мен құмдаланы көріп тұрмын. Бұл жақтарда храм болып қалуы мүмкін енді. Енді анау емес пе? Бар жағына барып көрейікші. Так. Болып қалуы мүмкін, болып қалса жақсы болатын еді. Кейін аның үстіне мініп барып көру керек. Жақын маңда бар ма екен, жоқ па екен деп. Жоқ, бұл храм емес екен. Онда жалғастыра берейік жолымызды. Так. Так. Қайда екен храм, а? Храм тапқанымызда алмаз болып қалуы мүмкін ішінде. Алмаз болса вообще жақсы болады. Так. Не қарай бара берейік. Суға түсемін, суға түсемін. Өлдім. Так, тез-тез бағанағы жаққа баруымыз керек. Так, міне скелетке атайын деп жатырық. Сразу тұрып, не деген мықты, не деген мықты садақ. Ана екеуінің айырмашылығы бар екен ғой. Так, мынау темір, анау кәдімгі оқ екен, түсінікті. Біз қазір кәдімгі оқ тартып тұрдық, иә? Оның өзін өлтіріп жатырық. Өте жақсы. Бұдан енді оқ шықпады. Так, мынау не? А, иә, паразиттер. Бұлар өлтіріп жүргізейік. Садақпен атпай қояйық, қолымызды бекер кетіріп. Так, бізге крипер келе жатыр. Ал кім? Магма монстр дейді. Кейін сол өлтіріп тастау керек еді. Қазір үшеуі маған жабылып жатыр ғой. Бір шағы мықтысын өлтіру керек еді. Бірақ оған тимей қалды. Болды. Дайын. Енді үш скелет өлтіру керек. Садақ. Осы садақты қолдана тұрайық. Так, түсінікті. Так, мынау кім? Бұл ассасин сияқты, иә. Бізге ана магма монстр ол жақсы ма екен? Так, мынада былай. Так, жақсы ма екен, жаман ба екен? Міне, оғым да аз қалды. Былай қарағанда ол жақсы сияқты, иә? Тимей-ақ қояйық. Ары қарай біздің жолымызды жалғастыра берейік. Так, паук жоғалып кетті. А, бопты, ана жақта не бар? Аяқты өлмекші ма? Так, жоқ, аяқта мынандай куст тұр екен, әйтеуір сол. Храм деп ойлап қалғанмын. Жолымыздан храм көрсек, сразу соған барамыз. Ойлама. Так. Олардың абайлап ату керек. Бұларға оқ тисе көп ұран кетеді, бірақ менің де оқтарым таусылады. Оғым таусылса жаман болады. Кейін осы оқтардың басынан істеу керек. Так, мынау өлмей қалды. Болды, енді точно өлтірдік. Так, енді жаққа қарай жол, жаққа қарай бара берейік. Так, анау жол храм емес. Так, аяқта біреу келе жатыр ма? Бірақ келе жатқан жоқ. Аяқта 5-6 ассасин тұр. Енді олар төлесе ме, төлеспей ме білмеймін, бірақ толық жақсы ма, жақсы емес па, мен де білмеймін. Жақсы болса жақсы болатын еді. Енді арасын бір рет ұрып қалсаң болды ғой. Өлтіріп тастауы мүмкін да. Содан абайлап істеу керек, анау көрінбейтін міне. Бір рет көріп тұрмын. Көрінбейтін өлмекшіні. Так, садағымызды алайық. Өлтірдік, қаштық. Тамағым таусылып қалды. Қарным ашып қалды, енді сол үшін қатты жей алмаймын. Так, оғым таусылды ма не? Болды, мен де оқсыз қалдым. Енді осылай жай жүруіме тура келеді. Қарным да ашты. Мынаны жеуге тура келеді. Жолдан бір нәрсе табу керек еді. Так, мен жолдың осы островтың бойындамын. Судан бір нәрсе тапқанымда, бірақ маған балық аулау үшін қармақ керек қой. Так, мыналарды паразиттарды өлтірейік. Сол үшін мен қылыш жақсы көргем. Аса да оқ береді да, бірақ аз береді. Ол тез таусылса, оқыс қаламыз. Оқыс қалғанда садағымыз онша көмек бермейді да тірі қалуымызға. Хотя олар көмектесе алады ғой, зомбиларды өлтіріп. Бірақ бізге көмектеспейді олар. Сол үшін өзіміз қалай тірі қалуымыз керек, иә. Так, ана жаққа барамыз. Яғни сол жақта бір нәрсе тауып қаламын деп ойлаймын. Мен қайтадан қарным ашып қалды. Енді не істейміз, енді жеп отыруға келеді. Отравление болып жатыр. Өліп қалмасам болды. О, ойбай, қояндар. Қойлармен нетіп қалдым ғой. Хотя бұлардан мынадан шығады. Ойлама. А, түсінікті, өлдік. Біраз жүру керек енді, қайда ол? Тағы фиолетовый, иә. Мың келді, мынау тағы мыналар мені өлтіргісі келді. Бағана қояннан, а, хотя қазір керек емес, иә. Қазір қашсақ жақсы болатын еді. Тез қашайық бұл жерден. О, ведьмака мені өлтіріп тастауы мүмкін. Зелье, аха, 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 тимеді. Құйып қояды өзі. Так. А, бәрібір тиіпті ғой маған. Түсінікті. Так, қайда болуы мүмкін храм? Храм, хотя бұл жерде храм жоқ сияқты ғой. Так, енді не істейміз енді, бара береміз ары жолда. Так. Бұл құмда ши үлкен емес екен, ши кішкентай да емес екен, орташа екен. О, күн түсінде жатыр. Жақын азан болады. Азан. Так. Аяқта жоқ, аяқта емес. Храм көріп қалғандай болдым. Қаштық. Әуелі суға секірейік. Ана садақ тиді. Тез қашайық, тимейтін не болып садақ тағы тиді. Так. Қашып үлгеру керек сол скелет зомбилар. Так, біз храмымызды көріп тұрмыз. Храм жоқ деп ойлағам. Соңғы уақыттарда так енді бар екен бұл жерде. Осы храмға кіреміз, бірақ абайлауымыз керек. Менде дым да жоқ, өліп қалмасам. Өлмесем болды ғой, главный. Так. Опа, так, абайлап. Ешкім жоқ па? Крипер, зомби. Түсінікті енді. Қазірше бұлар әлі кішкентай. Так что, былай түсе берейік. Үлкейіп кетпесе болды, главный. Баспадым, иә? Жақсы болды. Так, алтын таптым, порох. Және седло. Алмаз болсын. Пропулейшн екі. Так, және алма. И алма жоқ. Алмаз жоқ. Секторда қалсақ, кейін итке ит асырап алған кезде керек болады. Так. Ник. Мініп келе жатырық. Мініп болдық. Болды. Мыналарын тез шығайық, қазір үлкейіп кетсе бұл жаман болады. Динамиттарды да ала салу керек еді. Енді уақыт болып қойды, шығып қойдық. Так, енді ары қарай бара берейік. Басқа ешнәрсе жоқ бұл жерде. Деп садақ болғанда бәрін атып тастайтын едім. Менде қарным ашып жатыр, жейтін нәрсе болмады ол жерде. Так, хотя бұл жерде деревня болса жақсы болатын еді. Енді ана жаққа бара берейік, жайлап. Сол жақта бір нәрсе тауып қаламыз деп ойлаймын. Енді оны көре жатармыз. Міне, мен жер көріп тұрмын. Тез тез сол жаққа барып анау сиырларды өлтіру керек. Хотя бы қанын салдырып алу үшін. Қоян, қоян. Ай. Қалай жүзің кетпеді анаған? Ана өл. Ол өлді. Бірақ енді шашы шықпады. Енді сиырларды өлтіруден басқа амал жоқ. Так. Үш. Ух. Қашқандар. Так, мынада үш, үшеу. Бақанда үшеу шықты еттен. Повезло. Бирхил. Ух. Мынадан біреу шықты. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Так, бұдан үшеу шықты, иә? Так, бұдан да мына деревня беріп қойдым ғой, ана құмның. Так, Бирхил өлтірдік. Оның бұдан да үшеу шықты. Так, жаңа да барсақ болады. Бірінші жесін толтырып алу керек еді. Так, жеп алайық. Ойбай, басылып кетті. Енді жайлап былай бара берсек деп ойлаймын. Қайтадан солай бара берейік. Так, достар, мен деревня таптым. Бұл өте жақсы болды. Еще қасында храм вообще жақсы. Ішінде алмаз болса күшті болатын еді. Так, бірінші храмның ішін көрейік. А, екі ақ үй ма сонда? А, жоқ, үш. Бірақ толық көру керек. Үш ақ үй болмайды енді бұл деревняда. Так, мына жерде палка тұр. Неге тұр екенін білмеймін. Так, міне түстік. Жайлап түсейік, міне. Бұл енді ішінде алмаз болады деп ойлаймын. Өйткені бұл менің екінші храмым. Так, бұда жоқ. Нете ала салайық. Так, бұда да жоқ. Мынада бар. Жоқ, бұда да жоқ. Мынада бар. Я, білгем. Бірақ біреу ақ және железо. Железо, порох. Құм бар ма бұл жерде? Иә, динамит істейміз. Мына жерде ше, иә, бар. Болды. Кеттік. Железо, алмаз бар енді. Так, мінейік. Алмаз тапқан жақсы болды енді. Мына деревняда да алмаз тапсақ, вообще жақсы болады. Және біз кирка істеуіміз де мүмкін. Так. Мен шықтым, уже жайлап түн болайын деп жатыр екен. Күн емес. Мына. Бұл жақта енді білмеймін енді. Енді бұл жерде кузница іздеуіміз керек. Так, так, так. Мына жақта тағы бір сақта. Мына жақта точно үй жоқ па? Мынаның астында құм басып қойған. Көре салу керек еді. Бұны киркамен сындыру керек. Қайта жоқ сияқты, иә? Одан да міне салайық. Баяғы жоқ болу керек. Так, кеттік. Кузницаны іздеуге. Так. Так, міне бұл жерде кузница жоқ екен да. Осы үйдің біреуінде қоныстанамыз. Так, бұл маған ұнамайды. Мынаны үй қылуға болады. Осы біздің үй болады. Қазірше осымен бітті. Бүгінгі серия аяқталды. Сіздерге бәріңіздерге амандық тілеймін. Қош, сау болыңыздар.